Сәлеметсіздер ме? Қазір сіздермен мына бірде бірінші есепті шығарайық. Бұл бізде нөмір үшінші өзіндік жұмыс, үште тоғызыншы тапсырма бірінші есеп. Е-нің x қосылған 3y дәрежесі көбейтілген dy, бұл тең x көбейту е-нің x dx екен. Осындай дифференциалдық теңдеуді шығаруымыз керек екен, ол үшін е-нің x дәрежесіне бөліп тастайық. Сонда бізде е-нің 3y дәрежесі көбейту dy, бұл тең е-нің минус x дәрежесі көбейту x dx деген шығады екен. Ал енді келесі, бұның екі жағында біз не істеуіміз керек? Интегралдауымыз керек. Сонда бұл 3-тен 1 көбейтілген е-нің 3y дәрежесі, ол тең. Енді бұл оң жағында тұрған интегралды есептесек, онда x дейік төмен қарай туындыласақ 1, оның туындысы 0. Е-нің минус x дәрежесі, оның интегралы минус е-нің минус x дәрежесі, келесі е-нің минус x дәрежесі. Енді біз бұны не істеуіміз керек? Төмен қарай көбейтуіміз керек екен. Көбейтіп плюс таңбасын қоямыз, келесі минус таңбасын қоямыз. Сонда x пен минус е-нің x дәрежесін көбейтсек, бұл минус x е-нің минус x дәрежесі, келесі азайту е-нің минус x дәрежесі плюс с деген шығады екен. Сонымен мына бірде бірдегі берілген дифференциалдық теңдеуді шығардық. Енді бізге y-ді ғана өрнекте десе, онда біз не істейік? 3-ке көбейтеміз. Сонда е-нің 3y дәрежесі ол деген минус 3x е-нің минус x азайту 3 еселенген е-нің минус x қосу 3 с. Ал 3y деп отырғанымыз, сонда бұл ln минус 3 еселенген x е-нің минус x азайтылған 3 еселенген е-нің минус x қосу 3 с. Ал енді сонда y деп отырғанымыз, сонда осының бәрін 3-тен 1-ге көбейтеміз. ln келесі минус 3x е-нің минус x азайтылған 3 еселенген е-нің минус x қосылған 3 еселенген с деген шықты. Сонымен міне мына берілген дифференциалдық теңдеудің жалпы шешімін таптық. Ал енді келесі екінші есепке келейік. Бірде екінші есеп. Бірде екінші есепте бізде y' көбейтілген синус x тең y ln y дейді. Осы берілген есепті шығарайық. Ондай болса бірінші y' дегеніміз бұл dy бөлу dx. Келесі мұнда синус x. Келесі бізге бұны қалай есептеу керек? Тең мына y ln y. Енді біз x-тердің бәрін бір жаққа, y-тердің бәрін бір жаққа жинасақ, dy бөлінген y ln y ол тең dx бөлінген синус x деген шықты. Ал енді біз бұны ары қарай қалай интегралдаймыз? Бірінші мен мына жерге мына интеграл dy бөлінген y ln y-тің мәнін есептеуді қарастырайық. Оны мен былай жазайын. 1 бөлу y, 1 бөлінген ln y көбейтілген dy деп. Мына тұрған 1 бөлу y-ді дифференциалдың астына кіргізіп жіберейік, сонда ол интеграл d ln y бөлінген ln y деген шығады. Ал ол дегеніміз ln ln y қосу с-ға тең екен. Ал енді келесі екіншісі, мына тұрған интеграл dx бөлінген синус x деп тұр ғой. Бұны есептеу үшін біз қазір не істейміз? Біз қазір бөлшектің алымында бөлімінде синусқа көбейтіп жіберейік. Сонда синус x бөлшектің бөлімінде 1 азайтылған косинус квадрат x dx деген шығады. Сонда 1 азайту косинус квадрат x дегеніміз ол бізде не ғой? Синус квадрат x, сонда синус пен синус қысқарады да бәрібір мына бастапқы берілген функциямыз шығып тұр. Енді синусты біз дифференциалдың астына енгізіп жіберейік, сонда ол минусын алдына тастайды да косинус x келесі мұнда 1 азайтылған косинус x-тің квадраты екен. Ал енді бұны ары қарай есептеу үшін біз мына минусын да жазайық. Келесі 1 бөлінген 1 минус косинус x келесі қосылған 1 бөлінген 1 плюс косинус x деп былай екі көбейткішке екі қосылғышқа жіктеп алайық. Бірақ та бір ескеретініміз, енді осыны ортақ бөлімге келтірсек, 1 қосу cos x, мына 1 азайту cos x, сонда cos-тар жойылып кетеді, бізде тек қана dx емес, мына жер дифференциалдың астында cos x. Және де 2 деген сан шығып тұр. Демек онда ол мағынасын жоғалтпас үшін 2-ге бөліп тастаймыз, сонда минус 2-ден 1 деген коэффициентіміз шығады екен. Сонда бұның мәнін есептесек, міне минус 2-ден 1, жақшаның ішінде минус ln 1 азайтылған косинус x келесі қосылған ln 1 қосылған косинус x қосу с-ға тең екен. Енді бұны ықшамдап жазатын болсақ, сонда минус 2-ден 1 ln 1 қосылған косинус x келесі 1 азайтылған косинус x қосу с деген шығады екен. Жалпы көріп отырғандарыңыздай, мына дифференциалдың астында косинус x, интегралданатын функцияда косинус x болғандықтан біз бірден ln-нің формасын пайдаланып кеттік. Олай болса, сонда бұның екі жағында интегралдайтын болсақ, бұдан бізде не шығады екен?
жауабымызды жазайық. Жауабымыз міне ln, ln y ол тең минус 2-ден 1 ln, келесі 1 қосылған косинус x, келесі 1 азайту косинус x қосу сыға тең екен. Және де мына тұрған сыны мен ln сы деп жаза салайын. Сонда бізде не шығады екен? Минус 2-ден 1 дәрежесі деп отырғанымыз ln y ол тең, сонда сы көбейтілген түбірдің астындағы 1 азайтылған косинус x, келесі 1 қосылған косинус x-ға тең екен. Бұл қалай шықты деп ойлайсыздар ғой? Мына тұрған минус 2-ден 1-ді біз мына аргументтің дәрежесіне жіберейік. Сонда ол 1 азайту косинус x бөлінген 1 минус косинус x-тің минус 2-ден 1, ал минус дегеніміз алынмен бөлінің орнына ауысады. Ал 2-ден 1 дегеніміз түбір асты екен. Олай болса логарифм қасиеті бойынша бұлар не істейді? Көбейтіледі. Сонда біздің жауабымыз міне мынау шығады екен. Ал енді келесі үшінші есепке келейік. Қазір үшінші есеп берілгенін тауып алайын. Міне үшінші есеп бізде бірде үшінші есеп. Y' бұл тең 2x азайтылған 1 көбейтілген котангенс y дейді. Ал енді бұны есептеу үшін dy бөлінген котангенс y ол тең 2x азайтылған 1 көбейту dx екен. Ал енді котангенс деп отырғанымыз, сонда косинустың синусқа қатынасы, демек онда ол синус y бөлінген косинус y, келесі dy ол тең 2x азайтылған 1 dx-ға тең екен. Енді мына екі жағын интегралдайық. Сонда синус y-ді біз дифференциалдың астына кіргізіп жіберейік. Сонда минус таңбасы алдына шығады да d косинус y бөлінген косинус y ол тең x-тің квадраты азайтылған x қосу с деген шығады екен. Олай болса бұл минус ln y, ln y деппін ғой, ln косинус y, және де бұл модуль де болады. Себебі ln-нің анықталуы біз тек қана функциялар ғой. X квадрат минус x плюс с-ға тең екен. Сонда 1 бөлінген косинус y деп отырғанымыз е-нің x квадрат минус x қосу с дәрежесіне тең екен. Бұны тағы басқаша с-ны біз былай да жазсақ болады. Е-нің x квадрат минус x көбейту с деп. Себебі бұл е-нің с дәрежесі деген шығады ғой. Міне былай, е-нің с дәрежесі, ал ол е-нің с дәрежесі дегеніміз қандай да бір тұрақты сан, сондықтан ол мына константаға тең бола салады екен. Сонымен міне бізде берілген есептің жауабы, кітапта қалай берілген екенін соған байланысты түрлендіресіздер ғой. Мынау е-нің x квадрат дәрежесі минус x көбейту с. Сонымен міне бірде үшінші есебімізді аяқтадық. Ал енді келесі бірде төртінші есепке келейік. Бірде төртінші есеп, 1 бөлінген косинус квадрат x көбейтілген тангенс y dx қосылған 1 бөлінген косинус квадрат y тангенс x көбейтілген dy тең 0 дейді. Олай болса 1 бөлінген косинус квадрат y, келесі тангенс x dy ол тең минус 1 бөлінген косинус квадрат x тангенс y dx дейік. Енді осының екі жағында біз не істейік? Тангенс x пен тангенс y-дің көбейтіндісіне бөліп тастайық. Сол кезде бізде 1 бөлінген косинус квадрат y, 1 бөлінген мұнда не шығады бізде? Тангенс y dy ол тең минус 1 бөлінген косинус квадрат x, келесі мұнда 1 бөлінген тангенс x болады квадратсыз dx екен. Екі жағында интегралдайық. Сонда 1 бөлінген кос квадратты дифференциалдың астына кіргізіп жіберейік. Сонда ол дифференциалдың астында тангенс y болып кіреді. Ал бөлшектің бөлімінде тангенс y ол тең минус интеграл d тангенс x бөлінген тангенс x екен. Сонда бұл dx бөлу x тестеріңізге салып тұр. Сонда бұл ln тангенс y ол тең минус ln тангенс x, және де қосу ln с-сын жазып қояйық. Сонда тангенс y бұл тең с бөлінген тангенс x-қа тең екен. Ал енді бізге y-ді өрнекте десе, онда y-іміз неге тең болады екен? Арктангенс с бөлінген тангенс x-қа тең екен.
Сонымен бірде төртінші есепті аяқтадық. Ал енді келесі бірде бесінші есеп. Бір қосылған е-нің x дәрежесі y dy, бұл тең е-нің y дәрежесі dx-қа тең дейді. Олай болса, бірінші бөліп тастайық, сонда е-нің минус y дәрежесі көбейту y dy, бұл тең dx бөлінген 1 қосылған е-нің x дәрежесі деген шығар екен. Сонымен бірінші біз мынаны интегралдайық. Y көбейтілген е-нің минус y dy-ді. Бұны мен бағаны көрсеткен әдісте бірді жазамыз, бірді жазамыз, y 1 0, яғни бұл туындылар. Келесі е-нің минус y дәрежесі, минус е-нің минус y дәрежесі, е-нің минус y дәрежесі, бұл интегралдар. Көбейтеміз, көбейтеміз, плюс таңбасы, минус таңбасы. Сонда бұл минус y көбейту е-нің минус y дәрежесі, азайту е-нің минус y плюс с-ға тең екен. Ал енді мына екінші интегралды есептеу үшін dx бөлінген е-нің x дәрежесі қосу 1 деп тұр ғой. Бұл жерде біз е-нің x дәрежесі қосу 1-ді т деп белгілейік. Сонда бізде е-нің x дәрежесі дегеніміз t азайту 1, x деп отырғанымыз ln t азайту 1, ал dx деп отырғанымыз 1 бөлінген t минус 1 көбейту dt-ға тең екен. Енді орнына қояйық. Сонда интеграл 1 бөлінген t азайту 1 көбейту dt, және де не бар ғой бізде, осыны бөлеміз t-ға. Сонда бізде мынандай интеграл шығады екен. 1 бөлінген t минус 1 азайту 1 бөлу t десек. dt. Енді осыны ортақ бөлімге келтіріп көрсек. t, t минус 1, яғни бізде бастапқы берілген мына өрнек өзі шығып тұр. Сонда бұл ln t азайту 1 азайтылған ln t қосу s екен. Сонымен енді t-ның орнына біз е-нің x дәрежесі қосу 1-ді қоятын болсақ, сонда бізден не шығады екен? Бұл тең ln е-нің x дәрежесі азайтылған ln е-нің x қосу 1 дәреже, қосу 1, сосын қосу s-ы бар. Сонда бұл x азайту ln е-нің x дәрежесі қосу 1, қосу s дейді. Сонда берілген есептің жауабы, екі жағында интегралдаған кезде теңдіктің сол жағында бізде минус y, е-нің минус y азайту е-нің минус y дәрежесі, ол тең x азайту ln е-нің x қосу 1 қосу s-ға тең екен. Міне мына бірде бесінші есептің жауабын шығардық. Ал енді келесі бірде алтыншы есепке келейік. Бірде алтыншы есеп. Y квадрат қосылған 3, dx азайтылған е-нің x дәрежесі бөлінген мында x-і бар екен. Y dy тең 0 дейді. Ал енді бұны есептеу үшін мына е-нің x дәрежесі бөлінген x, y dy ол тең y квадрат қосылған 3 dx деп былай жазып алайық. Енді біз бөліп тастайтын болсақ, сонда y dy бөлінген y квадрат қосылған 3, бұл тең x бөлінген е-нің x дәрежесі, мұнда dx деген шығады екен. Енді бұның екі жағында интегралдайтын болсақ, бірінші мен y dy бөлінген y квадрат плюс 3-тің интегралын есептеп алайын бөлек. Сонда бізде y-ді дифференциалдың астына енгізетін болсақ, бұл 2-ден 1 интеграл dy квадрат болады. Және оған 3-ті қоса берсек ештеңе өзгермейді, себебі 3-тің туындысы бәрібір 0-ге тең ғой. Сонда міне бұны былай жазсақ, бұл неге тең екен? 2-ден 1 ln y квадрат қосылған 3 қосу s-ға тең екен. Ал енді мына интегралға келетін болсақ, x е-нің минус x dx. Бұны мен бағана көрсеткендей есептесек, x 1, 0, е-нің минус x, минус е-нің минус x, келесі е-нің минус x. Сонда бұл минус x, е-нің минус x азайтылған е-нің минус x қосу s-ға тең екен. Олай болса жауабымызды жазайық. Сонда 2-ден 1 ln y квадрат қосылған 3, ол тең минус x, е-нің минус x азайту е-нің минус x қосу s-ға тең екен. Сонымен міне мына берілген бірде алтыншы есебімізді аяқтадық.